Армысыздар, құрметті көрермен, басты ақпараттық арнада жаңалықтар студияда Динара Қонай. Елге мемлекеттік сапармен Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин келді. Мәртебелі мейманды елорда әуежайында президент Қасым-Жомарт Тоқаев қарсы алды. Салтанатты шарада құрмет қарауылы ротасы сап түзесі. Қазақстан мен Қытай халықтарының шынайы достығының белгісі ретінде балалар екелдің жалауын желбіретіп қошемет көрсетті. Бүлдіршіндер төраға Си Цзиньпин бастаған делегацияға ілтипат білдіріп, Қытай тілінде ән шырқады. Сапар аясында жоғары деңгейде екі жақты келіссөздер жүргізіледі және бірқатар маңызды құжатқа қол қойылады деп жоспарланып отыр. Қазақстан мен Қытайдың өзара ұстанымдарындағы ұқсастық пен сауда айналымының жылдан жылға қарқын алып келе жатқаны мәңгілік серіктестікке жасалған қадам. Бұл туралы Қытай лидері сапар алдында жариялаған авторлық мақаласында айтып өтті. Мәртебелі мейманның мақаласында тағы қандай маңызды түйткілдер айтылған? Әріптесім Айғаным Достанбай сабақтайды. Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитіне Қытай төрағасының өзге әріптестерінен ерте келгені тегін емес. Көршімізбен өзара талқылайтын, сарапқа салатын мәселе жеткілікті. Қытай төрағасы Си Цзиньпин өзінің бүгін жариялаған мақаласында мемлекеттік сапарының маңыздылығын тура болмаса да тұспалдап жеткізді. Жаңартылатын энергия көздері мен көлік инфрақұрылымы саласындағы ынтымақтастықтың әлеуеті үнемі жаңа қырынан ашылып отырады. Сиан қаласында құрғақ порт пайдалануға берілді. Батыс Еуропа, Батыс Қытай автожолы және Қытай Еуропа контейнерлік пойыздары үздіксіз жұмыс істейді. Бұл екі елдің дамуына қуатты серпін береді. Қос мемлекетте ауыл шаруашылығы саласындағы серіктестігімізді одан әрі нығайтуға мүдделі. Статистикадағы сандар қазірдің өзінде көңілге қонымды. 2023 жылы агроөнеркәсіп кешені өнімдерінің тауар айналымы 1,6 есеге өсіп, 1,3 миллиард доллардан асты. Си Цзиньпиннің өз айтып өткенде, қытайлықтардың дастарханында Қазақстанның жоғарғы сапалы және экологиялық таза ауыл шаруашылығы өнімдері көбейіп келеді. Қытай нарығында Қазақстанның ауыл шаруашылығы өнімдері өте биік сұранысқа ие, өйткені Қазақстанның тауарлары өте жоғарғы, сапасы өте жоғары, және бағасы да өте қолайлы болып келеді. Сондықтан, мысалға, бидай, ұн, сүт және сүт өнімдері, кондитерлік өнімдер, әсіресе өсімдік майлары Қытай нарығында өте биік сұранысқа ие. Си Цзиньпиннің сөзінше Қытай мен Қазақстанның халықаралық әрі өңірлік істер бойынша ұстанымдары ұқсас, екеуде жан жақты бірлескен және тұрақты қауіпсіздікті қолдайды. Бұл бір деңіз. Бейбітшілік жаһандық даму мен әділ әлемдік тәртіпті жақтайды. Қос мемлекеттің екінші бір ұқсас тұсы осы. Қытай Халық Республикасының төрағасы мақаласында былтыр екі жақты сауда көлемі рекордтық 41 миллиард ақш долларына жеткенін айтып сүйіншіледі. Қытай Қазақстанның бас сауда серіктесі және қазақстандық тауарлардың ірі импорттаушысы болып отыр. Жаңаташ жел электр станциясы, Тұрғысын гидроэлектр станциясы сияқты стратегиялық маңызы бар жобалар сәтті пайдалануға берілді. Шымкент мұнай өңдеу зауытын жаңғырту және реконструкциялау жұмыстары аяқталды. Қауіпсіз әрі тұрақты негізде Қытай Қазақстан мұнай және газ құбырлары жұмыс істейді. Жеткізілетін ауыл шаруашылығы өнімдерінің барлық номенклатурасын кедендік рәсімдеуден жедел өткізу үшін жасыл дәліз құрылды. Си Цзиньпин сондай-ақ өзара тиімді екі жақты қарым-қатынас құру үшін іргетас болған төрт маңызды қағидатқа да тоқталған. Қытай тарапы Қазақстанның ұлттық тәуелсіздігін, егемендігін және аумақтық тұтастығын қорғау туралы үнемі айтады. Бұл жолы да төраға мақаласын сыртқы күштердің Қазақстанның ішкі істеріне араласуына жол бермейтінін айтып түйіндеген. Айғаным Достанбай, Арман Ақшабаев, 24 кезет. Кейінгі 10 жылда Қытайдан Қазақстан экономикасына тікелей инвестиция 16,2 миллиард долларға жетті. Былтыр тікелей инвестиция көлемі 1,185 миллиард долларды құрады. Екел арасында жалпы сомасы 28,2 миллиард доллар болатын 96 инвестициялық жоба іске асып жатыр. Қазақстан аумағында CNPC, CITIC, NFC, Huawei және басқа да ірі корпорацияларды қосалғанда Қытай капиталы бар 4,000-нан астам компания табысты жұмыс істеп тұр.
Бұдан бөлек көптеген трансқұрлықтық бағыттардың арқасында Қазақстан Қытайдың бір белдеу, бір жол бастамасының маңызды қатысушыларының бірі. Трансконтиненталды тасымалдау Қытайдан Еуропаға тауарларды теңіз жолдармен салыстырғанда 3-4 есе жылдам жеткізуге мүмкіндік береді. Шығынды да айтарлықтай азайтады. Бүгінде Қазақстан аумағы бойынша 8 автомобиль транзиттік дәліз өтеді. Олар жалпы қуаттылықта жұмыс істейді. Батыс Еуропа, Батыс Қытай, Қытайдан Қазақстан, Ресей арқылы және одан әрі Еуропаға, сондай-ақ Орталық Азия елдеріне және кері қарай транзиттік ағымды қамтамасыз етеді. Сондай-ақ Қазақстан арқылы Қытайды, Каспий теңізінің акваториясын, Әзербайжанды, Грузияны және Еуропа елдерін кесіп өтетін Транскаспий халықаралық көлік бағыты өтеді. Елімізде медициналық құрал жабдықтарды Қытайдың технологиясымен өндіретін зауыт салынады. Бұл жоба бүгінгі Қазақстан және Қытай инвестициялық қауымдастықтарының қол қойған меморандум аясында жүзеге асады. Құжатқа сәйкес еліміздегі бірқатар салаға қытайлық компаниялардан инвестиция тарту көзделіп отыр. Толығырақ әріптесім тарқатады. Биыл Қазақстан мен Қытай арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастың орнағанына 33 жыл. Осы уақыт ішінде арадағы ынтымақтастық нығайды. Алайда енді мемлекеттік органдардың арасында ғана емес, екі елдің бизнес қауымдастықтарының серіктестігі де бекейді. Бүгін қос тарап өкілдері меморандумға қол қойды. Оның аясында энергия, технология, құрылыс және тағы бірқатар салаға қытайлық компаниялардан инвестиция тарту көзделіп отыр. Біздің қауымдастық сол жобаны алып, біздің өзіміз Қытай болса Қытай, басқа ел болса басқа ел, сол өзіміз сияқты кәсіпкерлермен тікелей байланыста біз боламыз. Барамыз, көреміз, Қазақстанға қаншалықты қажет екенін білеміз де, олардан олар қандай бізге Қазақстанның жеңілдік керек, Қазақстанның қандай оларға қолдау керек екенін біліп, осы жерге кеп, осы Қазақ Инвестке және комитетке жеткіздіреміз. Біздің қауымдастық 1993 жылы құрылған. Бізде 22 мың компания бар. Бұған дейін Қазақстанға қыдырып келген кезінде мұндағы құрылыс ғимараттарын көріп, осы жақта жұмыс істегім келді. Осылайша инвестицияның бір бөлігін Қазақстанға тартып, құюды жөн көрдім. Бүгін біз арадағы ынтымақтастықты одан әрі ілгерілету үшін кездестік. Қазақстанда тек серіктес емес, дос мемлекет ретінде қабылдаймыз. Ширек ғасырдан астам уақытта екі елдің тауар айналымы 100 есе өсіп, былтыр 40 миллиард доллардан асқан. Қазір Қазақстанда Қытай инвестиция салған 4,5 мыңнан астам компания жұмыс істейді. Алайда арадағы әлеует мұнымен ғана шектелмейді. Себебі бүгінгі мерейлі кездесуде екі елдің қауымдастықтары ынтымақтастықты арттырудың келесі кезеңін пысықтап алды. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрінде кездесу болғанда, үлкен Вега деген компаниясы өзінің тауарларын көрсетті. Ол жерде Қазақстанға да қызығушылық танытатын және де сапасы жоғары тауарларды Қазақстанда өндейтін зауыттарды салу келісімі жасалды. Ендігі кезеңде министр Қытайға сапарында сол зауыттарды аралап көріп, және де нақты қай өңірге зауыт салынатындығы сол жерде белгілі болады. Осылайша әзірге меморандум аясында Алматы облысында вольфрам кенін өндіру қолға алынады. Сондай-ақ медициналық жабдықтар мен дәрі-дәрмек шығаратын зауыт салынады. Бұдан бөлек астықты терең өңдеуді локализациялау жұмыстары жоспарланып отыр. Мұның бәрін жүзеге асыру үшін қытайлық қауымдастықтың инвестициялық компаниялары қаржы құйып, еліміздегі мекемелермен бірлесе жұмыс істейтін болады. Альмира Оразбай, Диас Коваланбаев, 24 кезет. Бүгінде Қазақстан мен Қытай геосаяси аренада сенімді серіктес. Бұл бірден болмаса да 30 жыл ішінде там-тұмдап жүріп жеткен жетістік. Сенім мен серіктестікке құрылған қоян-қолтақ қатынасының қарқыны қандай? Бұл жайында саясаттанушы Нұргелді Әбдіғаниұлынан тікелей эфирде сұрап көрелік. Қайырлы кеш, Нұргелді Әбдіғаниұлы. Осыған дейінгі эфирімізде қытайлық сарапшылар Си Цзиньпиннің Қазақстанда 3 күн болатынына ерекше тоқталған. Расымен, Қытай басшысының осылай бірнеше тәулікке келуі екі ел арасындағы достық пен сенімді серіктестіктің айғағы іспеттес пе? Сіз қалай ойлайсыз? Қайырлы күн. Шын мәнісінде Қытай төрағасы Си Цзиньпин мырзаның Қазақстанға 3 күн қатарынан ресми сапарлап келуі бұл жаһандық геосаясатта сирек кездесетін құбылыстардың бірі. Өйткені осыған дейін Қытай төрағасы қандай да бір шетелдік сапарларына шыққан кезде ол бір жарым созды дегенде 2 күннен аспаған. Ал Қазақстанға келген сапарында Қытай төрағасы 3 күнге қонақжайлап жататын болды. Және осы келген Қытай делегациясының құрамын қарасаңыз,
Қытай төрағасы осы жолы Қазақстанға қорғаныс министрі немесе жеке күзет құрамын жетелей келген жоқ. Бұл да болса Қазақстан өзінің жеке бас қауіпсіздігін Қазақстанның қауіпсіздік күштеріне сеніп тапсырып отырғандығын, яғни қонақ күтуші егесі тарапына ерекше сенім білдіріп отырғанын аңғартады. Бұл саясатта көп аңғарыла бермейтін, бірақ көп жайдан ақпар беретін бір фактор десек болады. Я осы саммит аясында Қазақ-Қытай қарым-қатынасының жаңа параға ашылады деп жатыр сарапшыларымыз. Оңды өзгерістер қай салаларда болуы мүмкін? Әрине, үлкен саясатта әйелік Наполеон Бонапарттың сөзі бар. География бұл тағдыр дейді. Оны Черчилл алады да, география бұл саясат дейді. Біздің саясатымыз да, біздің тағдырымыз да, біздің айналамызда көршілерге тікелей байланысты біздің Қытай құдайын қосқан көршіміз. Сондықтан екі ел арасындағы алыс берістен барыс келістің арқында өте беретінін нақты цифрлардан көріп отырмыз. Бұл соңғы бір жылдың ішінде, өткен жылдың ішінде Қытай Қазақстанға тікелей инвестиция 2 миллиард доллардай салған, ал соңғы 30 жылдың ішінде 25 миллиард доллардай инвестиция, тікелей инвестиция салғанын байқап отырмыз. Қытай мен Қазақстанның арасындағы сауда айналымы 41 миллиард долларға дейін жетіп отқанын көріп отырмыз. Сондықтан бізде құрлық шекарасы бар, теміржол және көліктері әуе тасымалы арқылы екі елдің арасында сауда саттық транзиттік жүк көліктерін тасымалдау дәліздері мықтап орнап келеді және осы бағыттағы байланыстар алдағы уақытта да қарқындап дами береді. Өйткені Қытайдың үлкен проектісі бар, бұл бір жол бір белдеу дейді проекті, ал Қазақстан осы бір жол бір белдеудің бойында отырған өзінің транзиттік потенциалы бар, яғни әлеуеті бар мемлекет болып табылады. Сондықтан Қытайға Қазақстанның транзиттік потенциалы айтарлықтай жәрдемдеседі десек болады. Иә, жасыратыны жоқ. Қытай бүгінде әлемдік экономиканың негізгі драйвері, ал осы сіз айтып өттіңіз жаңа, қос ел арасындағы сауда экономикалық дәліздің кеңеюі қарапайым қазақстандықтар үшін қандай пайдасы болуы мүмкін? Әсіресе Қытайдың шекаралас орналасқан аймақтардың тікелей тұрғындарына бұл жаңа жұмыс орындары десек болады. Одан кейін Қытай мен Қазақстан арасындағы бірлескен кәсіпорындарда сөзсіз Қазақстанның жерінде салынатын Қазақстан азаматтары жұмыспен қамтылатын болады деген секілді. Енді күнделікті азық-түлік секілді тікелей әсері болмаса да, жаңағыдай жұмыспен қамту мәселесінде, жаңа жұмыс орындарын ашу мәселесінде айтарлықтай жәрдемі тиетіні сөзсіз. Әсіресе шекаралық аймақтарда орналасқан халықтар осы шекараның мүмкіндіктерін, потенциалдарын пайдалана отырып күнделікті күнкөріс қамын жасап жүргенін қазірде нақты сеніммен айта аламыз. Иә, расымен де Қазақстан мен Қытай арасындағы қатынастар көп қырлы және саяси маңызға ие. Жаңағы сіз айтып өткен салалар экономикалық болсын, сауда экономикалық, білім және мәдениет саласында да елеулі жетістіктерге әкеледі деп сенеміз. Құрметті көрермен, тікелей эфирде болған саясаттанушы Нұргелді Әбдіғаниұлы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Елордада Шанхай ынтымақтастық ұйымы саммиті қарсаңында қауіпсіздік шаралары күн сайын күшейтіліп жатыр. Ішкі істер министрлігінің өзінен 8000-ға жуық полицей тартылған. Сондай ақ мемлекеттік күзет қызметі мен қорғаныс министрлігіне де бірқатар тапсырмалар беріліп, міндеттер жүктелген. Сонымен шетелден келген қонақтар мен президенттерді кімдер қорғайды? Қауіпсіздік шаралары жайлы кеңінен Мерей Қанапия тарқатады. Саммиттің қауіпсіз әрі жоғары деңгейде өтуі күшті құрылымдарымызға тікелей байланысты. Соның ішінде қарулы күштердің әскери авиациясына үлкен міндет жүктелген. Қазір сол ұшқыштар өздерінің жауынгерлік дайындықтарын аяқтап, кез келген жағдайға төтеп беруге дайын отыр. Біз Шымкент авиабазасының ұшқыштары арнайы саммитке ұшып келдік. Бұл әрине үлкен іс-шара. Сол себепті біздің ұшқыштарымыздың бәрі арнайы тәжірибеден өткен. Қойылған тапсырманы орындауға әрқашан дайын.
Ал шетелден келген мәртебелі меймандардың қауіпсіздігі толықтай мемлекеттік күзет қызметінің мойнында. Әсіресе президенттерді арнайы мақсаттағы элиталық көкжал, қалқан, сардар жауынгерлері қорғайды. Олар мемлекет басшылары отыратын көлік кортеждерін ұйымдастырып, саммит аяқталғанға дейін қауіпсіз жолмен алып жүреді. Шетел қонақтарын Қазақстан Республикасы мемлекеттік күзет қызметкерлері біздің Қазақстанымыздың әуе кеңістігіне кіргеннен бастап қауіпсіздігін өз қарамағына алады. Құралайды көзге татын мергендердің де атқаратын қызметі орасан. Олар мемлекет басшылары баратын аумақтарды алдын ала зерттеп, қауіпсіздігіне көз жеткізеді. Әр бұрыш, әр нүкте жауынгерлердің назарынан тыс қалмайды. Яғни биік ғимараттардың төбесінен адамдардың қимылын, көзқарасын қадағалайды. Қандай да бір күдік тудырарлық жайт байқалса, бірден төмендегі әріптестеріне хабарлайды. Бұл мергендердің жұмысы да өте ауыр. Біз жүргенімізге 4 сағат болды. 4 сағат қазір далада жатыр. Бұның бәрі президентіміздің, еліміздің қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін біздің қызметкерлер осы тер төгуде. Сондай-ақ ішкі қауіпсіздік пен қоғамдық тәртіпке полицейлер жауапты. Тәртіп сақшылары көшемен жол бойындағы және қаланың кіреберісіндегі блокбекеттерге шоғырланып, тұрақтылықты қадағалайды. Мәдени бұқаралық іс-шаралар өткізілетін орындарда қосымша қауіпсіздік шаралары қабылданды. Жасақтар саны ұлғайтылды. Бейнеу бақылау камераларын пайдалану арқылы визуалды бақылау күшейтілді. Қалаға кіреберісте полиция нұрбеш стационарлық бекеттері жұмыс істейді. Саммит аяқталғанға дейін мешіттер мен шіркеулердегі қауіпсіздік те күшейтіледі. Сондықтан күшті құрылымдар қала тұрғындары мен қонақтарына қабылданған іс-шараларға түсіністікпен қарауды өтінеді. Мерей Қанапия, Мұрат Әріпхан, Аружан Шуақбай, 24 кезет. Саммит күндері қоғамдық көліктер әдеттегідей таңғы сағат 6-дан түнгі сағат 11:30-ға дейін жұмыс істейді. Бұл туралы City Transportation System жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өкілдері мәлімдеді. Сондай-ақ бұл күндері 15 автобустың жүру бағыты өзгереді. Оның басым бөлігі Байтұрсынұлы мен Қалдаяқов көшесімен қатынайтын қоғамдық көліктер. Енді олар уақытша Қошқарбаев даңғылы бойынша айналып өтетін болады. Алдағы күндері бірқатар жол учаскелерінде көлік қозғалысы уақытша шектеледі. Яғни 3-ші шілде күні Бөкейхан көшесі бойынша Керей Жәнібек хандар көшесінен Сығанақ көшесіндегі көпірге дейін жол жабық болады. Шектеу тек 18:00 мен 22:00 арасында. Ал 4-ші шілдеде таңғы сағат 9-дан кешкі сағат 7-ге дейін Тәуелсіздік даңғылынан Аманжолов көшесіне дейін, Байтұрсынов көшесінен Тәуелсіздік даңғылына дейін көлік қозғалысы шектеледі. Сондай-ақ бұл күндері Мәңгілік ел, Қабанбай батыр даңғылдары мен Дос Түркістан, Қонаев көшелерінің бойына автокөліктерді қоюға тыйым салынады. Бұл ретте көліктерді аулалардың ішіне немесе аталған көшелерге іргелес қоюға болады. Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитіне бақылаушы елдер мен диалог бойынша серіктес мемлекеттердің басшылары, оның ішінде Түркия президенті Режеп Тайып Ердоған қатысады. Бауырлас мемлекеттің басшысы бірер жыл бұрын беделді құрылымға толық мүше болу жағын қарастырып жатқанын айтқан еді. Алдағы жиында тараптары саяси, сауда, экономикалық және мәдени гуманитарлық салалардағы әріптестікті одан әрі дамыту жолдарын талқылауды көздеп отыр. Әріптесім Меруерт Қанағат жалғастырады. Түркия сыртқы істер министрінің мәлімдеуінше, президент Режеп Тайып Ердоғанның саммит аясында өзге ел басшыларымен кездесуі жоспарланған. Жалпы, Түркия Шанхай ынтымақтастық ұйымының 14 диалог серіктесінің бірі. Халықаралық қатынастар докторы Эльнур Хасан Микаил халықаралық ұйым күллі түркі үшін маңызды дейді. Шанхай ынтымақтастық ұйымы түркі әлемі тұрғысынан маңызды. Түркия бұл халықаралық құрылымның диалог серіктесі. Ол еліміздің басқа бауырлас мемлекеттермен әрдайым тығыз қарым-қатынаста болуға ұмтылысын білдіреді. Егер республикамыз оған толыққанды мүше болып кірсе, көп мүмкіндікке қол жеткізер еді деп ойлаймын. Түркия елі ұйымымен диалог бойынша серіктестік шеңберінде түрлі мәселелерді, әсіресе аймақтық қауіпсіздік, терроризммен күрес, есірткі бизнесі, ұйымдасқан қылмыстың алдын алу, сондай-ақ экономикалық және мәдени салалардағы ынтымақтастықты дамытуды көздейді. Әлемде орын алып жатқан жаһандық өзгерістерге бәріміз куә болып отырмыз. Бірқатар өңірлерде қақтығыстар жалғасып жатыр. Шиеленістердің салдарынан дүниежүзінде геосаяси және экономикалық жағдай көп өзгеріске ұшырауда. Түркия және түркі елдері бұл қақтығыстардың бейбіт жолмен шешілуіне күш салып келеді. Осы тұрғыдан алғанда Шанхай ынтымақтастық ұйымы БРИКС үлкен жетілік секілді халықаралық ұйымдармен диалогта болу маңызды деп санаймын.
Самарканда өткен саммитте президент Эрдоган Түркияның Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше болғысы келетінін мәлімдеген еді. Түркия президентінің Астана сапарында мәселе талқыланып, нақты шешім қабылданып қалу мүмкін деген болжам бар. Меруерт Қанағат, 24 KZ, Түркиядан. Шанхай ынтымақтастық ұйымы аймақтық ынтымақтастықты арттырып, әлемде бейбітшілік пен қауіпсіздікті нығайтуға күш салып келеді. Ал Қазақстанның ұйымға төрағалығы кезінде бірқатар маңызды шешімдер қабылданып, халықаралық құрылымның беделі арта түсті дейді ресейлік сарапшылар. Сол себепті Астанадағы саммитке назар ерекше екенін айтады. Толығырақ тілші бейнематериалында. Қазақстан Еуразиядағы ең ауқымды жобалардың бастамашысы. Сол себепті сарапшылар Шанхай ынтымақтастық ұйымының Астанадағы кездесуінен көп үмітті. Бұл ретте Мәскеу Қазақстанның ұйымға төрағалық ету кезінде белгілеген басымдықтарды қолдайды дейді Ресей сыртқы істер министрінің орынбасары Андрей Руденко. За это время он зарекомендовал себя как весьма энергичный, инициативный. Қазақстан осы уақытқа дейін өзін бастамашыл, жігерлі ұйым төрағасы ретінде көрсете білді. Оның төрағалығы барысында бірқатар маңызды жобалар жүзеге асырылды. Алдымен мен осы ұйымды реформалау, тиімділікті арттыру, жалпы жаңарту жұмыстарына қатысты мәселелерді атап өткім келеді. Бірақ ұйымның құрылғанына біраз уақыт болғандықтан оның кей бағыттағы қызметін жетілдіру қажет деп ойлаймын. Қазақстан геосаяси шиеленіс пен сын-қатерлер артып, жаңа қақтығыстар өршіген кезеңде Шанхай ынтымақтастық ұйымына төрағалық етті. Соған қарамастан, Қазақстан сындарлы сәтте өзін жаһандық бітімгер ретінде танытып үлгерді. Сирия қақтығысын реттеудің Астана форматы жетістігі. Әзірбайжан мен Арменияның Алматыдағы келіссөздер туралы уағдаластығы соның айғағы. Қазақстан Шанхай ынтымақтастық ұйымы елдерінің көшбасшыларына әлемдік ынтымақтастық туралы бастамасын уақытылы ұсынып отыр, дейді саясаттанушы Андрей Выползов. Учитывая то, что туда приезжают лидеры России, Китая. Әлем назары осы шарада. Шанхай ынтымақтастық ұйымы саммитіне Ресей мен Қытай басшылары, сондай-ақ Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысы Антони Гутерриш қатысады. Саммитте Қазақстанның жаһандық бітімгершілік миссиясы шеңберінде бұрын-соңды болмаған геосаяси шешімдер қабылданады деп ойлаймын. Сарапшылар Астанада ұйымға мүше ел көшбасшылары саяси декларацияға қол қоюы мүмкін. Онда Қазақстанның Шанхай ынтымақтастық ұйымын жетілдіруге бағытталған ұсыныстары ескеріліп, халықаралық қауіпсіздікті нығайту үшін саяси дипломатиялық шараларға баса назар аударылады деген болжам бар. Гүлзия Нақыпқызы, Асия Нұрлыбаева, Дана Нұржан, Ресей, 24 KZ. Премьер-министр Олжас Бектенов China National Petroleum Corporation, CNPC, директорлар кеңесінің төрағасы Дай Хуулянмен кездесті. Жүздесу кезінде энергетика саласындағы инвестициялық ынтымақтастық мәселелері қаралды. Атап айтқанда, Шымкент мұнай өңдеу зауытының қуатын арттыру жөніндегі бірлескен жоба талқыланды. Әсіресе нысанды уақытылы пайдалануға беру үшін жаңғырту жұмыстарын жеделдету керек айтылды. Сондай-ақ қос тарап газ саласындағы ынтымақтастықты одан әрі арттыру болашағына тоқталды. Бұған негізде жоқ емес. Осыған дейін Бейнеу, Базой, Шымкент газ ғұмырының бірінші желісі салынып, іске қосылған еді. Сонымен қатар премьер-министр жергілікті қамту үлесін кезең-кезеңмен ұлғайтудың маңыздылығына тоқталды. Үкімет басшысының пікірінше, бұған жергілікті тауар өндірушілері және қызмет көрсетушілердің өзара әріптестігі септігін тигізеді. Әзірге айтарымыз осы. Келесі эфирде кездескенше аман сау болыңыздар.